Assalamu alaikum kurmetli kurulmendir, arnamızğa hoş geldinizdir. Allah Tağalağa sansız şükürlükter bolsın. Osınday ömür berip, savab jınavğa mümkündük bergen. Degenmende pende bolğandan soñ, azan-azan, uşu ma ömirden keyde qatta şarşap ketemiz oy. Sol kezde bärine qolında biraq siltep, eşkim joq bir aralğa jalğız özin qana barıp, tıp-tınış yerde rahattanıp jatsan qoy dep qiyaldap ketetimiz жасырын емес қой. Бүгін сіздерге осындай бір ешқандай жарыға, ғаламторы түгіл, тіріп пендесі жоқ, иесіз аралда салынған жалғыз үй туралы айтатын боламыз. Сәтті көрілім болсын. Иесіз аралдың қақ ортасында салынған мына жалғыз үйі бар мекеннің фотосы көптен бері ғаламтор желісінде қызу талқыға салынуда. Мұхиттың ортасындағы шағын аралға жалғыз үй салып, көпшілік қоғамынан қашып жүрген кім деген сұрақ барша көрермендерді мазалағаны соншалықты. Иесіз аралға үй салушы туралы әртүрлі қаңқу сөздер шыға бастаған. Аралдағы үй кімдікі екенін талқыламастан бұрын, бұл ғажайып мекеннің жердің қай бөлігінде орналасқанын анықтап біліп алайық. Исландия елінің оңтүстік бөлігінде Фесманияг атты шағын елді мекен бар. Бұл жерде 400-ге жуық шағын аралдармен қоса аралға жатпайтын жер бөлшектері де жетіп артылады. 400 аралдың тек біреуінде ғана адамдар мекен етеді. Аралда мекен етуші адамдардың саны бар жоғы 5000-ға жетер жетпес. Осы иесіз, елсіз аралдың бірінде әлдекім жалғыз үй салған. Аймағы 2 шақырымды құрайтын аралда өзге ешқандай үй тұрғызылмаған. Осынау қиыр шығыстағы елсіз ғажайып мекенге кім не үшін үй салғаны көбісіне жұмбақ болып келген. Қоғамнан алшақтап, тыныштықты іздеген біреу салмаса, бұл аралды өмір сүру өте қиын емес пе? Не себеті жоқ, не байланыс құралы жоқ, мұхиттың ортасында қалай өмір сүрмек? Мұхитпен қоршалған аралдың үстіне шығудың өзі қиын. Жартастан зорға дегенде шығып, үйге жетем дегенше біраз әбігерге түсесіз. Сонымен аралдағы жалғыз үй кімдікі болды деп ойлайсыз? Біреулер бұл ақшасын қайда жұмсарын білмеген бір байдың үйі десе, енді біреулер жоқ, бұл үйді өмірден шаршаған әлдене бір бейбақ салған шығар деп жорамалдаған. Тіптен өсек десе жаны құмарлар, бұл Исландия президентінің көңілдесіне салып берген үйі деп жансақ пікірлер де айтып қалып жатты. Бірақ анықтай келе, жұрттың жарыса айтқан жорамалдарының ешбірі сәйкес келмеген. Исландия билігі аралдағы бұл үйді аукционға сатуға шығарған. Сол кезде бұл үйді сонау 50-ші жылдардың аяқ кезінде бір топ аңшылар салған болып шықты. Үй арнайы жеке адамның атына тіркелмеген. Үйдің негізгі иесі жоқ болған соң оны аукционға сатуға шығарған. Күні бүгінге дейін құс аулаушы аңшылар бұл мекенге барып тынығып тұратын көрінеді. Осы уақытқа дейін үйдің бұзылмай сақталуының бірден бір себебі сол, аңшыларға арналған арнайы орталық өз қамқорлығына алып, үйді күтіп, баптап ұстаған. Аңшылардың үйін сыртынан қарағанда қарапайым болып көрінгенімен, іші өте сәнді безендірілген. Үйге 10 адам еркін орналаса алады. Тіптен үйдің бір бөлігінде арнайы монша да салынған. Ас бөлмеде керек құралдардың барлығы да бар. Үйді жылыту үшін пеш те салынған. Үйге тоқ келмейтіндіктен арнайы сумен айналатын генератор да қойылған. Ауыз суды да өңдейтін құрал бар. Жалпы айтқанда жалғыздықтан ішіңіз пыспаса, бұл үйде өмір сүруге бар жағдай жасалып қойған. Тек бұл үй жайлы сөз қозғаушылардың күні бүгінге дейін түсінбейтіні мына фотодағы қойлар. Иесіз адам өмір сүрмейтін шағын аралда қойларды кім бағып, қарап жүр деген сұрақ баршасын мазалайды. Сөйтсе, бұл көрші аралдағы тұрғындар көктем айында қойларды жайылымға шығару үшін осы аралға кемемен алып келеді екен. Ал аралдағы жалғыз үйде арнайы тұрақтап тұратын ешкім жоқ. Тек келіп кетуші аңшылар, саяхатшылар ғана аңда-санда келіп паналайтын көрінеді. Құрметті көрермен, сіз осындай не себеті жоқ, не ғаламтор түгіл байланыс құралы жоқ елсіз мекенге барып демалуды қалар ма едіңіз? Мен қалар едім. Өз-өзіммен болып, біраз нәрселерді ой елегінен өткізіп, танығып қайтар едім. Алла баршамызға тыныштықта, бейбітшілікте өмір сүремізді нәсіп етсін. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, сау саламатта болыңыздар.